Кез келген тарихи құжаттың дұрыстығын тексеретін тәсілдердің бірі баяндалған оқиғаның нақтылығы. Ішкі куәліктерінің сенім артуға лайықтылығы келесідей шарттарды орындауды білдіреді. Зерттеліп отырған құжаттан бөлек келтірілген куәліктерді растайтын әдеби, тарихи немесе археологиялық сілтемелер бар ма? Мен біздің заманымыздың 120 жылғы көне Рим жазушысы, тарихшы Гай Светонийге назар аударар едім. Гай Светоний былай деп жазған: ол Мәсіхке қарсы арандатушылыққа әрдайым қатысып отыратын былықпайшылықтың кесірінен еврейлерді Римнен шығарып жіберді. Мәсіхке қатысы бар. Гай Светонийдің мәтіні осы жағынан өте маңызды. Өйткені бұл оның қозғалысының, Мәсіхтің қозғалысының бірнеше 10 жылдықтың ішінде толығымен Иерусалимнен Римге дейін тарағанын көрсетеді. Және бұл Мәсіхтің және мәсіхшілік хабардың жазбаға қарамастан шынымен болғанын растайды. Сонымен қатар Тацитті мысалға келтіруге болады. Көбі Тацитті шежірені жазған римдік тарихшыларының ең мықтысы және дәлі деп есептейді. Сонымен Тацит римдік тарихшы жазбаға қарамастан былай дейді: сондықтан өсекті тоқтату үшін Нерон қарапайым адамдардың ішінен мәсіхші деп аталатын құрбан болатын адамдарды тауып алып, оларды одан сайын қатаң азапқа салды. Оларды жиіркенішті күнәлары үшін жек көрді. Мәсіх атты бұл адам Тиберийдің билік еткен уақытында Понтий Пилатпен өлімге кесілді. Біраз басылғаннан кейін төтенше жоққа сенушілік қайтадан от алып кетті. Осы зұлымдықты тудырған Яһудея жерінде ғана емес, сонымен қатар бүткіл әлемнен ағылып келіп жататын және адамдардың масқара іс-әрекеттерінің барлық шошындыратын түрі отарланып жататын Римде де. Мәссаған, адамдардың Мәсіхпен байланыстыру арқылы оның өмір сүргенін, оны айқышқа шегелегенін, жазбада келтірілген куәліктерді римдік тарихшыларының ең дәлі растап отыр. Достар, іс сыртқы куәліктермен растауға келгенде, кез келген тарихнама қағидаларына растылығын анықтауға келгенде, жаңа келісім еш күмән тудырмайды. Мен қолымда жаңа келісімді ұстап тұрып былай деп айталам: менің қолымда жазылған кітап және жазылғандар шынайы болып табылады. Иса шын мәнінде осылай істеді, және ол шын мәнінде осылар жайында айтты. Достар, бұл жаңа келісімнің барлық тарихи растамалары айсбергінің кішігірім ұшы ғана.